Кеше Алматы қаласының бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшин өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен онлайн брифингте қазіргі уақытта карантин кезеңінде жабылған ұйымдарға жұмыс істеуге мүмкіндік беру үшін ережелер әзірленіп жатқанын мәлім етті. Біз үнемі карантин режимінде өмір сүре алмаймыз. Адамдар жалпы өнім өндіріп, барлық қызмет түрлері бойынша жұмыс істеу мүмкіндігін арттырып, ережелерді әзірлеу жолында жұмыс істеп жатырмыз, деді санитар дәрігер. Оның айтуынша, қазір ауруды тезірек әрі сапалы анықтау үшін зертханалардың қуат артып жатыр. Біз зертханалық зерттеулерді ұлғайту бойынша міндеттер қойдық. Күніне 9,5 мың сынақ жасайламыз. Қазан айында бұл көрсеткіш күніне 19 мыңға дейін жету жоспарланып отыр. ПТР-мен қатар әкім тұрғындардың иммунитетін зерттеу міндетін қойды. Ол үшін біз қазір зерттеудің осы түрін тәулігіне 5250-ге дейін қолданып жатырмыз, деді Бекшин. Дәрігердің айтуынша, иммуноферменттік талдау диагностикасын жүргізу жағдайды білуге және аурудың динамикасын болжауға көмектеседі. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.